Ақордада таяу шығыстағы жағдайдың күршиеленісу мәселесі талқыланды. Мемлекет башысы, президент әкімшілігі, күш құрылымдар мен министрлер кабинеті өкілдерінің қатысуымен кеңес өткізді. Сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді мен басқа да мемлекеттік органдардың басшылары таяу шығыстағы қазіргі ахуал туралы баяндады. Қазақстан президенті Парсы шығанағы аймағындағы ахуалдың күршиеленісуіне алаңдаушылық білдіріп, аталған іс-қимылдарға қатысушы тараптардың барынша ұстамдылық танытуы қажеттігін айтып, қақтығыстардың дипломатиялық әдіс-тәсілдерімен ең алдымен бұл іске Біріккен ұлттар ұйымын араластыра отырып, сондай-ақ екі жақты байланыстар мен келіссөздер арқылы реттеу мүмкін екенін атап өтті. Кеңес қорытындысы бойынша мемлекет басшысы Қазақстанның таяу шығыстағы елшіліктер мен ондағы қызметкерлердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуде, еліміздегі шетелдік дипломатиялық өкілдіктер мен компаниялар кеңселерінің қауіпсіздігін сақтау үшін шаралар қабылдауды тапсырды. Ақорда сайтының хабарлауынша, Қазақстанның қорғаныс әлеуетін күшейту мәселесіне ерекше көңіл бөлінеді. Украина сыртқы істер министрлігі құрбандардың азаматтығы жайлы ақпар жариялады. Бортта барлығы 167 жолаушы мен 9 экипаж мүшесі болған. Соңғы мәліметтерге сәйкес, апат кезінде Ираннан 82, Канададан 63, Украинадан 11, Швециядан 10, Ауғанстаннан 4, Германия мен Ұлыбританиядан 3-3 азаматтан болған. Естеріңізге сала кетейік, Боинг 737 ұшағы Тегерандағы Имам Хомейни атындағы халықаралық әуежайы маңында апатқа ұшыраған. Ұшақ аспанға көтерілгеннен кейін қозғалтқыштардың бірі істен шығып өртенген. Флайтрадар 24 рейстерін бақылау қызметі бұл ұшақтың 3,5 жылға жуық уақыт жұмыс істеп тұрғанын хабарлап отыр. Әуе кемесінің қара жәшіктері табылып, тексеруге жіберілді. Ақштың Ирактағы әскери нысандары әуеден бомбалау салдарынан 80 адам қайтыс болды. Естеріңізге сала кетейік, Иракта Ақштың бірнеше нысанына қанатты және баллистикалық зымырандармен соққы берілген. Ондаған зымыран Әл-Асад базасына құлаған. Бұған қоса Ирактың Эрбил қаласындағы америкалық нысанға да шабуыл жасалды. Ол үшін жауапкершілікті Ислам революциясы сақшыларының корпусы өз мойнына алды. Еуропалық комиссия төрағасы Урсула фон дер Лейн ақш пен Иранды қаруды дереу тоқтатуға шақырды. Еурокомиссия өкілдері Иран төңірегіндегі ахуал бойынша шұғыл жиналыс өткізді. Олар бұл қақтығыстың салдары Еуропалық одаққа кері әсер етуі мүмкін дейді. Қазақстан мен Түркия арасындағы индустриялық және инвестициялық сала бойынша іскерлік байланыс бекем. Мұның айқын дәлелі тәуелсіздік жылдары Түркиядан Қазақстанға 4 миллиард доллар, Қазақстаннан Түркияға 1 миллиард доллар инвестиция құйылған. Ал 2019 жылы елімізге салынған түрік қаржысының көлемі 2 есеге артқан. Осы орайда бауырлас елдің кәсіпкерлері елімізбен іскерлік байланысты одан әрі арттыруға ниетті. Әсіресе олар қорғаныс, энергетика, инфрақұрылым, химия және жеңіл өнеркәсіп салаларына қаржы салмақ. Бөлгелер, қанғы секторлар? Анкара өнеркәсіптік аймағында барлық саланың алдыңғы қатарлы кәсіпкерлері топтастырылған. Төрт ірі компаниямыз Қазақстанға инвестиция құйған. Тағы да бір қатар әріптестеріміз кәсіп орын ашып жатыр. Салық жеңілдіктерімен мемлекеттік мекемелеріміздің белсенділігі жұмысымызды едәуір жеңілдетті. Біз Түркияда бір электроника саласында жұмыс істейміз. Қиыр шығыс пен Германияда инвестицияларымыз бар. 8 ай бұрын Қазақстанға да инвестиция салуға бел будық. Еліңіздегі инвесторларға арналған 3 деңгейлік жүйе арқылы қолайлы жағдай жасалды. Қысқа уақыттың ішінде банктік, мобильдік, сауда-саттық және басқа да салаларда электронды қауіпсіздік жүйесін орнатуды көздеп отырмыз. Азия инфрақұрылымдық инвестициялар банкі Нұрсұлтанды Қазақстанның батыс аймақтарымен байланыстыратын орталық батыс дәлізін реконструкциялау жобасын қаржыландыруға қызығушылық танытты. Осы және басқа жобаларды қаржыландыру тетігі банктің өкілдерімен және тиісті департаменттердің басшыларымен кездесуде талқыланды. Бүгінгі таңда Қазақстандағы автожол жобалары бірнеше халықаралық қаржы институттарының, соның ішінде Дүниежүзілік банк, Азия даму банкі, Ислам даму банкі және Еуропалық қайта құру және даму банкінің қаржылық қолдауымен жүзеге асырылуда. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Жыл сайын елімізде жол құрылысына 700 миллиард теңге бөлінеді. Өткен жылы елімізде 640 шақырым жол пайдалануға берілді. Ал олардың сапасын бақылау үшін ел үкіметінен жол активтері сапасының ұлттық орталығы құрылды. Алдағы уақытта мамандар еліміздің барлық жолдарын, соның ішінде жаңадан салынған және жөндеуден өткен жолдарды бірыңғай цифрлық жүйеге енгізуді жоспарлап отыр. Онда жолдың қашан салынғаны, не жөнделгені, құрылыс жұмыстарын кім атқарғаны туралы ақпарат жинақталады. Пилоттық жоба Павлодар облысында іске қосылды. Бәрі электронный форматқа көшуіміз керек, сонда дейтін мына жемқорлыққа жол бермеу мәселесінде бір өзіміз алға қозғаламыз ба деген ойымыз бар. Жалпы біздің 2-3 жылда осы жолдардың бәрін өтіп шығып, оны біз өзіміздің сайтымызда болып, қай жолда қай мердігер жұмыс істеді, қай жолда қандай ақаулар шықты, солардың бәрін біз осы өзіміздің сайтымызға алғымыз келіп отыр. Ақпаратқа жедел қол жеткізу, қашықтықтан диагностика жасау, сондай-ақ телемедициналық технологиялар негізінде дәрігерлердің науқастармен байланысы. Қырғыз клиникаларында медициналық қызметтерді цифрландыру белсенді енгізілуде. Электронды денсаулық сақтау жүйесінің көмегімен мамандар тек медициналық ғана емес, сонымен қатар есептік және басқару қызметі автоматтандырылады. Сонымен бірге халыққа алғашқы медициналық көмектің қол жетімділігі мен уақытылы көрсетілуі жақсаратындығын атап өтті. В этом году мы достаточное количество купили. Биылғы жылы біз компьютерлік жабдықтарды жеткілікті көлемде сатып алдық және барлық кезеңдерден өткен жағдайға жеттік. Қазіргі таңға біз дайынбыз, сондықтан осы жүйені енгіздік. 2018 жылдан бастап біз электрондық денсаулық сақтауға қатысы бар барлық дәрігерлерді, медбикелерді оқытуды бастадық. Все, кто имеет к электронному здравоохранению отношение. Электрондық медициналық карталар науқас туралы барлық ақпаратты бір жерде сақтауға, оның денсаулығының тарихын жүргізуге, оған тағайындалған рецептілер мен дәрі-дәрмектер туралы деректерді сақтауға мүмкіндік береді. Бұл ретте ол ақпаратқа науқастың өзі де, емдеуші дәрігері де қол жеткізе алады. Данные всего пациента за много лет они уже внедрены. Науқастың көп жыл ішіндегі барлық деректері осы электрондық карточкаға енгізілген. Науқас адамға өте ыңғайлы, яғни кезексіз. Ал дәрігерлер үшін уақытты тиімді пайдалануға, сапалы кеңес беруге ыңғайлы. Электронды денсаулық сақтау жүйесін енгізу арқылы біз медицинаны науқастар үшін өте сапалы және қолжетімді етеміз. Очень качественно и доступно для наших пациентов. Внедрение электронного здравоохранения, я думаю, составляет один из... Электронды денсаулық сақтауды енгізу біздің жұмысымыз үшін жақсы жағдай жасап отыр деп ойлаймын. Біріншіден науқастарды қабылдау уақыты азаяды. Екіншіден дәлізде ұзын кезектер болмайды және егер жұмыс сапасы жақсарса, науқастардың емделуі де жақсарады. Качество работы улучшится и лечение наших пациентов. Айта кетейік, Қырғызстанда сандық денсаулық сақтау жүйесі 3 жыл бойы енгізілуде. Ол Оңтүстік Корея, Чехия және Түркия сияқты елдердің медициналық мекемелерінің жұмыс принципі бойынша жұмыс істейді. 2020 жылдың туризм үшін лайықты өңірі Орталық Азия болып таңдалды. Белгілі америкалық, австралиялық жолсерік әрбір саяхатшыға өзінің туристік бағытына Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан және Түркменстан елдерін қосып саяхаттауға кеңес береді. Аталмыш баспа жиһанкездердің назарын аймақ елдерінде көптеген мемлекеттердің азаматтары үшін визасыз режим немесе электрондық визалар қол жетімді екеніне аудартады. Сондай-ақ көлік пен инфрақұрылымға бұрын-соңды болмаған үлкен инвестициялар құйылғандығын, заманауи уақытта Жібек жолы арқылы оңай саяхат жасауға болатындығын атап өтеді. Жол серігі ұсынған әлемнің топ 10-дығында Орталық Азиядан кейін 2020 жылы туристерге Италиядағы Марке, Жапониядағы Тахакудаға баруға кеңес береді. Ал 10-дықты бразилиялық Амазонка аяқтап тұр. Жылға қарай Түркістан жылына 5 миллион туристі қабылдауға дайындалуда. Осы мақсатта өңірде бірден бірнеше жоба қолға алынып отыр. Күні Күлтөбе қаласы жаңғыртылып, жаңа музейлер салынуда. Ал жаңа технологиялардың көмегімен туризм басқармасы ортағасырлық Түркістанның 3D моделін жасады. Жалпы туризм саласы бойынша 2024 жылға дейін 300 миллиард теңгеден астам 35 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Келесі жылы 35 жаңа нысанның 11 нысаны іске қосылуды жоспарлап отырмыз. Ежелгі Түркістанның тарихын ашсаң, мүлде басқа әлемге қадам басасың.
3D графикада мамандар оңтүстік Қазақстандағы барлық ірі көрікті орындарды көрсеткен. Олардың ішінде Сауран, Сида, Қаратөбе, Түркістан және Отырар сияқты тарихи шаһарлар бар. Бейнероликтер сол дәуірдегі халықтың тұрмыс тіршілігі мен өмір сүру салтын көз алдыңызға келеді. Біз өзіміз мұндай 3D графиканы фильмдерге басқа да салаларға қолданып жүрміз, бірақ осы тарихи өлкеге келген кезде сәл қиындау болды. Бұл туралы тарихтар оқыдық, кітаптар оқыдық, неше түрлі ескі суреттерді көрдік. Түркістан облысында 1663 тарихи мәдени ескерткіш, сондай-ақ экологиялық тарихи мәдени және де басқа да бағыттар бойынша 57 туристік маршрут бар. Бүгінде сапалы қызмет көрсетуге басымдық беріліп отыр. Өңірде туризм жөніндегі менеджерлер мен гид-экскурсоводтарға арналған оқу тренингтері жүйелі түрде өткізіледі. Жерматор жастағы Ақтау қаласының тұрғыны Ильдар Ягияев Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының спорт номинациясы бойынша жеңімпаз атанды. Айта кетейік, жас жігіт осыған дейін жоғары нәтижелерге қол жеткізіп үлгерді. 2018 жылы Ресейде өткен халықаралық жарыста Ильдар стритлифтингтен әлемдік рекорд орнатқан. 90 келі ауыр темірді беліне байлаған спортшы еш қиналмастан турникке тартылып, көпшілікті таң қалдырған болатын. Ал өткен жылы Ильдар Ягияев жаттығу жасау челленджіне қатысып, туған қаласына спорт алаңын ұтып алған болатын. Да, Ильдар молодец, он да постарался. Ильдар ұтып алған сыйлығын туған қаласына тарту етті. Осындай спорт алаңдары көп болса екен. Өзімнің жаттығып жүргеніме 7 жыл болды. Өскелең ұрпақта спортқа әуес болады деп ойлаймын. Тоже подрастающее поколение начало тоже заниматься. Новость о проекте для меня была большой. Мен байқауға қатысқаныма қуаныштымын. Ендігі мақсат спорттың осы түрін кеңінен дамытуға үлес қосу. Осы спорт алаңында жастар мен балаларды жаттықтырғым келеді. Елордадағы Астана опера театрының төрінде дирижер Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Алан Бөрібаевтың Италиядан келген хаттар атты опералық симфониялық бірегей концерті өтті. Жоба авторы болып табылатын елордалық опера театрының бас дирижері өз жобасын Нұрсұлтанда алғаш рет ұсынып отыр. Опералық симфониялық концертте осынау ғажап елде болған кездерінде жазған ұлы композиторлардың хаттары арқылы сазгерлердің өздері жайлы сыр шертіледі. Письма великих Верди, Чайковского, Моцарта. Верди, Чайковский, Моцарт сынды ұлы композиторларды зерттей бастаған сәттен маған бір тың ой келді. Неліктен осы ұлы тұлғалар жалпылай алғанда өз шығармаларын өз дауыстарымен, өз үндерімен орындамасқа деген. Менің ойымша бұл шын мәнде бірегей жоба, эксперимент. Себебі шынында да мұндай жоба әлі күнге еш жерде болған жоқ. Аталмыш концертке мен өте тиянақты түрде дайындалдым. Көп хаттармен таныстым. Әрине, концерттік бағдарлама композиторлардың эпистолярлық мұрасына сүйеніп құрылды. В какой-то степени эксперимент, потому что такого и не было. Концерт бағдарламасында опера солистері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Салтанат Ахметова, Медет Чотабаев, Башқұртстанның еңбек сіңірген әртісі Альфия Каримова мен маэстро Алан Бөрібаевтың жетекшілігіндегі Астана опера симфониялық оркестрі өнер көрсетті. Тбилисиде қазақтың ұлттық тағамдарын ұсынатын мейрамхана ашылды. Бұл мекен жырақта жүрген жерлестер бас қосатын орынға айналды. Мейрамхананы туған жерінен алыста жүріп, ұлттық тағамдарының дәмін сағынған үш отандасымыз ашқан. Мы казахскую кухню здесь открыли в первую очередь для наших соотечественников, для наших казахов, живущих в Грузии. Бұл дәмхананы ең алдымен Грузияда тұратын қазақтар үшін аштық. Біздің басты, мақсатты аудиториямыз солар. Бұдан басқа жаңа тағамдарға қызыққан жергілікті тұрғындар, грузиндер де көптеп келеді. Оларға бұл жер өте ұнайды. Әсіресе қазақша ет пен бауырсақты жақсы көреді. Мантыны өздерінің ұлттық тағамы хинкалимен салыстырады. Тот же бешбармак, даже те же бауырсаки. Те же манты, опять же таки, да, они сравниваются с своей национальной кухней хинкали. Айта кететін бір жайт, онда аспашы болып, грузин әйелі жұмыс істейді. Я работала в разных кухнях, украинской, либанской, грузинской, ну и казахская, узнала, что открывается. Түрлі дәмханаларда істедім, ливандық, украиналық, грузиялық. Қазақ мейрамханасы ашылатынын естіп, осында жұмысқа орналасуға келдім. Жаңа тағамдарды танып білуді ұнатамын. Осында мені қазақ аспазшы үйретті. Бұл Грузия тағамдарынан ерекше. Қой мен жылқы еті жалпы көп мөлшерде ет пен пияз салады. Тағамдар басқаша, әр алуан, маған ұнайды. Бастапқыда қамыр жаюға қиналатынмын, бірақ үйреніп. Вот тут много мяса, лук больше, ну чуть-чуть другая кухня, разнообразная, мне нравится.